ықылассыз зікір айтуға бола ма дейді, өте керемет не. Осы зікір мен салаваттардың да нелері жайлы айтылып жатыр. Бір күні Пайғамбар салам айтқанда, кісі ертең қияметте, ең қатты өкінетін нәрсесі бос уақыттарын зікірмен толтырмағанына өкінеді деген. Аллах субханаху ва тааля фазкуруни азкуркум деген. Сендер мені еске алыңдар, мен де сендерді еске аламын деген. Барлық құлшылық ғибадаттарға қарасаңыз, көркем істелуге мән береді, баса мән береді. Ықыласпен, көркем, Аллах субханаху ва тааля қалағандай етіп істеуге өте қатты мән береді. Мәселен, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Сонда Аллах Тағала өлім мен өмірді жаратты. Не үшін? Десе, сендердің қайсы бірің ең көркем амал істеуші екендіктерің көрініп сынаққа түсу үшін, сыналу үшін дейді. Енді қараңыз. Барлық амалда көркемдік, ықласпен істеу міндеттелген. Тек қана зікір жайлы келген айтты деген وَذَّكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَذَّكِرَتْ деген. Яғни Аллах Тағаланы көп зікір етуші еркектер мен Аллах Тағаланы көп зікір етуші әйелдер деген. Демек, зікір еткен кезде әрине ықласпен, жүрекпен, тіл бір-бірін ұштасып тұрып зікір айтсаңыз, оның сауабы басқаша болады. Оның сауабы шексіз. Бірақ тіліңіз жай айналып тұрса да, өзіңіз сауда-саттық істемес, бірақ тіліңіз айналып тұр, сауап ала бересіз. Мәселен, сондықтан да мәселен біздің дінімізде зікірлерге көп көңіл бөлгенде санмен шек деген. Мысалы қараңыз, санмен айтқан. Пайғамбар сазам айтады, кім де кім дейді. Ла илаха илляллаху вахдаху ла шарика ла лахул мүлку ва лахул хамд ва хуа аля кулли шайин қадир деген дұға. Қазір мені сұрамаңыздар, ұстаз, дәйректе шығып өйстіп дұға айтсаң, сразу шығады, ұстаз, сонша жеріңізші. Жазбаны сәл артқа жүргізесіз да, тыңдап көресіз. О, былай деп жазбасаңыз, өзіңізге жаттауға да оңай болады. Кім деген осы дұғаны айтса, мәселен, 100 күнәсі кешіріледі, 100 дәрежесі көтеріледі, 10 құлды тектілерден болған 10 құлды құлдықтан азат еткеннің сауабына кенеледі дейді. Және дейді, ертең қияметте одан ешкімнің деңгейі жоғары болмайды дейді. Жәннатта одан ешкімнің дәрежесі жоғары болмайды дейді. Тек қана бір адам ғана одан жоғары деңгейде болады дейді. Кім ол десе, одан осы сөзді одан көп айтқан адамның деңгейі жоғары болады дейді. Яғни көп айтуға көңіл бөліп жатыр, көп айтуға көңіл бөліп жатыр. Бұл көңіл айтыла берсе, жүрек тазалана береді, бұл жүрек. Кейін сіз қазір басында ықыласыз айтсаңыз, кейін ықылас айта берсеңіз, ақырында оны ықыласпен айтатын боласыз, Садақа қауіп-қатерден қорған, бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий.кз қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.